Оған қарсымын. Олы келмейді менше. Келмейді. Алдымен, міне, кириллицамен бастады ғой олар. Сол. Кириллицамен бастақ бойды. 0-ші класта бастақ бойды. Әлі. Енді барып латынға ауысамыз деп. Алдымен баспалдақ бен халыққа бірінші түсіндіру жұмыстары болып, одан кейін барып. Молодежь вообще қазақша білмейді. Енді латинский язык. Білмеймін даже не болады. Енді ол қиындықтар болады, қиындықты жеңу керек. Енді бұрындары ондай болған жоқ. Негізі. Біз оқыған кезде ондай латын әліппесі деген. Қазір енді енгізіп жатыр, енді білмеймін. Негізі қиын деп ойлаймын. Мне кажется, сол дұрыс сияқты. Ну, если это насколько это пилотный же, пока это пилотный вариант, да? Даже не знаю. Білмеймін, ол латын тілі керек жоқ сияқты. Балдарға именно ол қазір латын тілін ауыстырса, сол жаңағы нелер өзгереді, барлық документтер өзгереді. Жағы латын тілінен басқа біздің Қазақстанда проблемалар көп сияқты. Одан да. Сон мектептерді жөндеу, жолдарды жөндеу, соны ең бірі содан кейін бір Қазақстан жақсы бір деңгейге жеткен кезде ғана сол латынды ойлап, жаңағы сондайларды істеуге болады. Қазіргі балаларға латын тілі деген енді с нуля үйреткенде оңай болатын шығар, бірақ студенттерге үйрету енді ол қайтадан мәңгүрт қылу адамдарды.